Бүгін Батыс Қазақстан облысы ішкі істер департаментінде консультативті кеңестің отырысы өтті. Онда кәсіпкерлік және бизнес субъектілеріне қатысты қылмыстардың ашылу деңгейі айтылып, алдын алу жолдары жан-жақты талқыланды. Мафия, рекет, зорлық, зомбылық, тонау мен бопсалау, баспызар бұзақылар мен баугеспе ұрлардың қармағына жиелінетіндер кәсіпкерлер. Ал оларды қорғауда тәртіп сақшылары бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығара білуі тиіс дейді мамандар. Өткен жылы облыста бизнес субъектілеріне қатысты 36 қылмыс тіркелген. Оның 5-еуі қарақшылық шабуыл болса, 8-і тонау, 5-еуі алаяқтық, қалғаны ұрлық қарлық. Также 21-16 года. Тәртіп сақшыларының айтуынша, бөтеннің мүлкіне қол соғу дерегі биыл да тіркелген. В этом году 1 февраля 2018 года. Қаңтар айының басында Ақсай қаласында Сартаев есімді азамат кездесу кафесінің қожайыны Ихсанғалиеваны бопсалап 30 мың теңге ақша сұраған. Аталған оқиғаға қатысты тергеу амалдары жүріп жатыр. Көп жағдайда заңға шарекеттер бизнес-сандарда қауіпсі құрылғысының болмауынан дейді мамандар. Бір ғана бейнебақылау камерасының өзі қылмыскерлердің арам пайғылын іске асыруға тосқауыл болуы мүмкін. Кеңес мүшелері қазіргі таңда кең тарала бастаған ұялы телефон мен онлайн алаяқтыққа қатысты ойларын нақты мысалмен жеткізді. Керісінше сол кәсіп иелерінің өздері де құйтырғы қадамға жиі баруда дейді олар. Департамент госдоход дейді ме, сол или олармен совместно өткіземіз. Біздің информациямыз болса, олармен совместно өткіземіз. Кеңесте жергілікті және шетелдік бизнес өкілдеріне жыл бойы көрсетілген мемлекеттік қызмет түрлері айтылды. Былтыр облыс аумағында 561 шетел азаматы өз кәсібін жүргізген. Басқосу соңында кеңес мүшелері кез келген құқық бұзушылықты болдырмау үшін бірлесе жұмыс атқаруға уағдаласты. Назерке Тоғжан, Рүстем Ишанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.